Армысын айт, сүйер көрерменім, мен сіздердей қолдаушылар көрмеп едім. Домбырамды арқалап тағы келдім, былтырғы жыл орын алып кетіп едім. Ашерметтің немересі Рано болам, тырысамын келгенше бүгін шамам. 37-ші мектептің шәкіртімін, былтырғы айтыстан үшінші орын алған. Біздің мектеп ерекше дана мектеп, балаларға жол көрсетер пана мектеп. Тарыдай болып келген балаларды таудай қылып шығаратын дара мектеп.